Жер ғазине дарамат дерегі бейбаха байлық, солай екен теплицаларды шөлкенместіру арқалы шаңарағының дараматын артырып, және жақынларының да бәндлігін тәмелеп атырған спер мен жаслар қатары барған сайын кеңеймекте. Тахтакөпір районының өзінетен ықылым шараяты. Бәхәрі кеш қысы болса ерте келуін есапқа алсақ, бұл аймақта теплицаларды шөлкенместіріп көбейту арқалы жылдың төрт пасылында да халықтың дастырханын баубақша палыз өнімдері менен тәмелеу мүмкіншілігі бар. Бұл үмкәниеттен нәтижелі пайдалану зарур. Райондағы қарауой ауылындағы бар мүмкіншіліклер үйреніліп, район хакімлігіне қарасылы резерв жерден 1 гектар ажыратылып, теплица құрылысы басылап жіберілді. Бұл теплицаның іске қосылуы менен 50 жас тұрақлы жұмысқа ие болады. Себебі социалық қорғауға мүтәж һәм пандемия себепті сырт елдерден қайтып келген. Әзірде болса жұмысы жасларға осы теплицадан 2 сотық жер ажыратылады. Олар болса өздерінің диқаншылықтағы білімі һәм тәжірибесіне сүйеніп, минет етеді, түрлі дақылдарды егеді. Бүгінгі күнде міне жастардың өмірінде зор мүмкіндік атам жастарға ұтыбар қаратылмақта. Мен Тахтакөпір районында да қазіргі уақытта жастардың бәндлігін тәмінлеу мақсатында міне дүние жүзінде болып отырған пандемия дәуірінде жастардың бәндлігін тәмінлеу, сырт елден қайтып келген жастарымыз һәм жұмыссыз жастардың бәндлігін тәмінлеу мақсатында район аймағына жақын жерден Қарағой ауыл фұқаралар жиын аймағынан 1 гектар жер майдан теплица құру мақсатында ажыратылды. Һәм бұл 1 гектар майданға 100 тонна көң, яғни органикалық қи берілді, 1 тонна химиялық амафостогум берілді. Бұл ірі пулк тракторларымен сүріліп, тегісленіп, суғару жұмыслары әмелге асырылды. Міне өзіңіз көріп тұрғаныңыздай, қазір құрылыс жұмысы алып барылмақта. Бұл 1 гектар жерге біз алдағы уақытта 2 сотықтан бөліп беріп, 50 жастың бәндлігін тәмінлемекшіміз. Ауыл қожалығына қызығушылығы бар жастар өзі келіп, міне біздермен біргелікте, кеуелі жастар, пидай жастарымызбен біргелікте, әр өзінің егетін сотық майданын бөлісіп, қазіргі күнде өзінің қызығын, минеттерін тигізбекте. Егер теплицадан дұрыс пайдаланылса, ол қамбағалды бай, байды болса бақытлы етеді. Бұл әлбетте ана жердің зейнеті, себебі дұрыс шөлкеместірілген һәм уақытында ісленген минет тұрысы менен пайда. Бүгінгі жастарға да міне осындай хүкімет қазинелері әмелі әрекетлер, ұнамлы басламалар тек арында мысал етілмекте. Районда бұл бағдардағы жұмыслар көлемін кеңейту белгіленген, әлбетте бұнда барлық сектор басшылары біргелікте нәтижелі жұмыс алып бармақта.